Облыс орталығының шеткі бөліктеріне орнатылған блок бекеттер маңында тексер жұмыстары күшейтілді. Самара Шымкент автожолына орналасқан блок бекетте көлік ұрлаған қазақстандық ұсталды. Атаулы әлеуметтік көмек алушы азаматтарға төтенше жағдай кезінде төлем автоматты түрде созылады. Қалалық жұмыспен қамту орталығы осындай мәлімдеме жасады. Жас 60-тан асқандарды ревакцинациядан өткізу кезінде Pfizer вакцинасы пайдаланылады. Еліміздің бас санитар дәрігерінің қаулысы таяу күндері күшіне енбек. Армысыздар, эфирде кешкі жаңалықтар, студияда Салтанат Оңғар. Облыс орталығының шеткі бөліктеріне орнатылған блок бекеттер маңында тексер жұмыстары күшейтілді. Облыстық полиция департаментінің мәліметінше осыдан 2 күн бұрын Самара-Шымкент автожолында орналасқан блок бекетте Mitsubishi автокөлігін тексеру кезінде 16 калибрлі иже аңшылық мылтығы тәркіліп, мылтық иесіне әкімшілік хаттама толтырылған. Сондай-ақ оңтүстік Қазақстан облысы тұрғынының басқаруындағы Газель автокөлігінің Ресей елінен ұрланғандығы анықталды. Өткен түні коменданттық сағатты бұзған үшін полиция бөлімдеріне 147 азамат жеткізілді. Оның 92-сі әкімшілік жауапкершілікке тартылды. 11 қаңтарда Самара-Шымкент автожолында орналасқан блок бекеттерінде оңтүстік Қазақстан облысының тұрғынының басқаруындағы Газель автокөлігін тексеру кезінде аталған көлікті Россия Федерациясында айдап кеткендігі анықталды. Қалада төтенше жағдайға байланысты тәртіп күшейді. Бастаңғылда орналасқан облыс әкімдік маңындағы қоршау қай уақытта алынатыны белгісіз. Бұдан бөлек облыста 10 блок бекет қойылды. Оның үшеуі Ақтөбе қаласына тиесілі. Олар тәулік бойы қызмет атқарады. 7 блок бекеттер аудандарда қойылған. Тәртіп сақшылары облыс және аудан орталықтарынан кіріп шығып жатқан көліктерді тексереді. Қазақстанда коронавирус инфекциясын жаңадан жұқтырғандардың саны 2 есеге артты. Өткен тәулікте 9122 адамның коронавирус инфекциясын жұқтырғаны анықталған. Коронавирустың таралуына жол бермеу жөніндегі ведомство аралық комиссияның мәліметіне сәйкес, науқастар саны сағат сайын көбейіп отыр. Жағдай Ақтөбе облысында да күрт нашарлады. Өңір қызыл аймаққа өтті. Өткен тәулікте 225 ақтөбеліктің коронавируспен ауырғаны белгілі болған. 132 адам аурудың асқынған түрімен ауырған. Олармен байланыста болған 694 облыс тұрғыны дереу карантинге жатқызылған. Ауырған адамдар саны қаламен бірге Қобда, Хромтау, Мұғалжар, Темір аудандарында да көбейіп отыр. Еліміздің бас санитар дәрігері шығарған жаңа қаулы бойынша енді 60 жастан асқандарда ревакцинациядан өтетін болады. Облыстық денсаулық сақтау басқармасының басшылары олар егілетін Pfizer вакцинасы жеткілікті деп отыр. Қазірден бастап екпе салдырып жатқан тұрғындар да бар. Раушан Сесенбаева толықтырады. Еліміздің бас санитар дәрігері бекіткен қаулы келесі аптаға дейін толықтай күшіне енеді. Бұл құжат бойынша енді жас 60-тан асқандарға ревакцинация кезінде америкалық Pfizer екпесі салынатын болады. Облыстық денсаулық сақтау басқармасының өкілдері облыста Pfizer вакцинасы жеткілікті көлемде сатып алынғанын айтып отыр. Біздің ойымызша қазіргі кезде бізде көптеген сұраулар келіп жатыр 60 жастан асқан адамдардан сол Pfizer вакцинасымен егілуге. Сондықтан біз ойлаймыз, бұл топтан жаңа Pfizer-ге сұраныс жоғары болады деп. Өткен жылдың ақпан айынан бастап облысқа 1 миллионнан астам доза вакцина жеткізілген. 377204 адам коронавирус індетіне қарсы әртүрлі вакциналардың бірінші компонентімен егілген. Вакцинаның екінші компонентін алғандар саны осы шамалас. Жалпы облыс тұрғындарының 71% вакцина алды. Сондай-ақ күз айларынан бері 32000-нан астам адам ревакцинацияланды. Pfizer вакцинасымен жалпы 7508 адам егілді. Бұның ішінде 4582 бұл жасөспірімдер, 2395 бұл еміз жүрген әйелдер, және де 531 бұл жүкті әйелдер. Облыста 2000-нан астам жас босанған келіншек, емізулі баласы бар жас аналар Pfizer вакцинасына егілген. Ал 16-18 жас аралығындағы 4582 жасөспірімге де дәл осы вакцина салынған. Ал Pfizer вакцинасының екінші компонентін алып үлгерген балаларды ревакцинациядан өткізу туралы нақты шешім әлі қабылданған жоқ. Раушан Сесенбаева, Алексей Оразов, Тәулік.
Ақтөбеде өткен жылы 4000-ға жуық отбасы атаулы әлеуметтік көмек алған. Биыл бұл тізімде сәл өзгеріс орын алуы мүмкін. Себебі атаулы әлеуметтік көмек алушы азаматтарға төтенше жағдай кезінде төлем автоматты түрде созылып жатыр. Толығырақ тілші материалында. Өткен жылы 3709 ақтөбелік отбасы атаулы әлеуметтік көмекке ие болған. Бұл шамамен 18 мың адам. Биыл олардың саны әлдеқайда артуы мүмкін. Себебі атаулы әлеуметтік көмек алушы азаматтарға төтенше жағдай кезінде төлем автоматты түрде созылады. Бұл туралы қалалық жұмыспен қамту орталығы директорының орынбасары Мұрат Сейтенов нақтылады. Маманның айтуынша, бұл шара төтенше жағдай кезінде азаматтардың қауіпсіздігі үшін жасалып отыр. 2021 жылдың 4-ші 90-ында атаулы әлеуметтік көмек алушылар 2022 жылдың 1-ші 90-ына автомат түрде ұзартылды. Ұзартылғанмен 2021 жылдың 4-ші 90-ындағы отбасы кірісімен қайта есептелінеді және үй жайларды тексеру акция жүргізіледі. Сонымен қатар тұрғылықты мекен жай, байланыс телефондары өзгерген жағдайда жұмыспен қамту орталығына ескерту қажет. Егер алимент туралы анықтамалар болса, және жұмысынан уақытша ақысыз демалысқа кеткендігі туралы анықтамалар болса, осыны жұмыспен қамту орталығына тапсыру қажет екендігін ескертеміз. Атап өтейік, Қазақстан президенті Қасым-Жомарт Тоқаев 11 қаңтардағы халыққа үндеуінде бірнеше әлеуметтік мәселелерді қозғаған болатын. Соның ішінде жастар тәжірибесімен алғашқы жұмыс жобаларының мерзімін ұзартуды атаған еді. Енді жастар тәжірибесіне қатысу мерзімі 6 айдан 12 айға, ал кейінгісі 18 айға ұзартылды. Сондай-ақ жастар тәжірибесіне қатысушылардың жалақысы да өсіп, 90 мың теңгені құрайтын болды. Жанар Чапаева, Жаслан Жұбай, Тәулік. Елде орын алған төтенше жағдайға байланысты Қазақ Телеком акционерлік қоғамы тұтынушыларына қаңтар айының қызметтері үшін ай сайынғы төлеміне 50% жеңілдік беру туралы шешім қабылдады. Қазақ Телеком акционерлік қоғамы басқармасының төрағасы Қуанышбек Ескеев бұл сын сағатта халықты қолдауға бағытталған іс екенін айтты. Яғни ірі байланыс операторы абоненттеріне қосымша жеңілдіктер ұсынып отыр. 31 қаңтарға дейін ел бойынша қала аралық қоңырау шалу тегін, ал ұялы телефон нөміріне хабарлайды басу үшін 1000 минут тегін беріліп отыр. Сондай-ақ ismet.kz бизнес порталын интернетсіз пайдалануға мүмкіндік жасалып отыр. Осы портал арқылы тұтынушылар байланыс қызметтеріне төлемді уақытша тоқтатып немесе кейінге қалдыра алады. Шаһарда қоғамдық көліктер штаттық режимде жұмыс істеп тұр. Жолаушылар тасымалымен айналысушы үш мердігер мекеме күнделікті айналымға 500-ге жуық қоғамдық көлікті босатып отыр. Әйткенмен автобустардың арақашықтығы 10-15 минутқа белгіленген. Бүгінгідей сықырлаған саршұнақ аязда өз автобустарын аялдамада сарыла күткен жолаушылар мұны айғақтап отыр. Тұрғындар ыстық пен суықта аялдамалардың жарақсыздығына наразылықтарын білдірді. Ой, да не очень. Онша емес, аялдамада қанша тұрдым, әлі де күтіп тұрмын. Оныншы бағытта жүретін автобус жоқ, күн аяз. Жақсы, мен Желәңкеден қатынайым, көп шығам, қосы, орталыққа келем көбіне. Жақсы, екінші, 19-шы автобуста 29 біраз жүріп тұр. Ешқандай, өзім әйтеуір қиындық көріп отырған жоқпын, шығам, мініп кетем. Второй плохо ходит. 52-ші екінші бағытта жүретін автобустар үнемі келіп болмайды. Нұр-Сити ауданында тұрып жатқаныма 6 жыл болды. Содан бері автобуспен қатынау мәселе болып келеді. Соңғы уақытта қаладағы қоғамдық көлік қатынасы жиі сынға ұшырап жүр. Естеріңізде болса, өткен жылы көлік парктерінің бірінде жүргізушілер мен кондукторлар ереуілге шыққан еді. Электронды жолақысы пайда болғалы наразылық шаралары бір емес бірнеше рет ұйымдастырылды. Ал жазда аптап ыстықтан, қыста үскірік аяздан аялдамаға тығылған халықта күтуден басқа шара жоқ. Алматыда республика алаңында қаза тапқан әскерилерге мемориал орнатылады. Қала әкімі Бақытжан Сағынтаев қаза болған жауынгерлер мен әскерилерге республика алаңында ескерткіш орнатылатынын мәлімдеді. Елімізді террористерден қорғап, азаматтардың қауіпсіздігі мен бейбітшілікті сақтаған батырлардың ерлігі өскелең ұрпаққа үлгі болуы керек деді әкім. Ел және шетел жаңалықтары алдағы топтамада.
Кәрім Мәсім билікті күшпен басып алуға әрекеттенді деген күдікке ілінді. Мәсімовтен бөлек ұлттық қауіпсіздік комитеті төрағасының бұрынғы орынбасарларына қарсы қылмыстық іс қозғалды. Ұлттық қауіпсіздік комитеті таратқан ақпаратқа сәйкес комитеттің бұрынғы төрағасы мемлекетке опасыздық жасау әрекеті бойынша жауапқа тартылып жатыр. Осы істің шеңберінде билікті күшпен басып алуға және лауазымдық өкілеттіліктерін асыра пайдалануға бағытталған әрекеттер фактілері бойынша қосымша сотқа дейінгі тергеп-тексеру басталды делінген ресми хабарлама. Аталған қылмыстарды жасады деген күдікпен Мәсімовтен бөлек ұлттық қауіпсіздік комитеті төрағасының бұрынғы орынбасары А арнайы мақсаттағы қызметінің бастығы Әнуар Садықұлов пен ұлттық қауіпсіздік комитеті төрағасының бұрынғы орынбасары Дәулет Ерғожин ұсталды. Айта кетерлігі 6 қаңтарда ұлттық қауіпсіздік комитетінің бұрынғы басшысы Кәрім Мәсімов қамауға алынған болатын. Қылмыстық кодексте мемлекетке опасыздық жасау үшін әрекеті 10 жылдан 15 жылға дейін бас бостандығынан айыру жазасы қарастырылған. 8 ел Біріккен Ұлттар Ұйымы бас ассамблеясына дауыс беру құқығынан айырылды. Тізімде бірінші орында 16 миллион доллардан астам қарызы бар Иран тұр. Иран, Венесуэла, Судан сияқты 8 ел жарна төлемегендіктен Біріккен Ұлттар Ұйымындағы дауыс беру құқығынан айырылды. Бұл туралы бас хатшысы Антонио Гутерриш бас ассамблеяға жолдаған хатында айтты деп хабарлады ТАСС. Антигуа және Барбуда, Конго, Гвинея, Папуа, Жаңа Гвинеяда дауыс беру құқығынан айырылды. Шешім Біріккен Ұлттар Ұйымы жарғысының негізінде қабылданды. Оған сәйкес қарызы 2 жылдық жарна сомасын асатын елдер дауыс беру құқығынан айырылады. Дегенмен ассамблея өздерінен тәуелсіз себептерге байланысты жарна төлей алмаған елдерге дауыс беруге рұқсат етуі тиіс. Мұндай себептермен Комор аралдары, Сан-Томе және Принсипи, Сомалиге 76 сессиясынан соңына дейін дауыс беру құқығынан қалдыруға рұқсат берілген. Үкіметтің алдында Алматының келбетін бұрынғыдан да жақсарту міндеті тұр. Мемлекет басшысының төрағалығымен Алматыда жедел штаб отырысы өтті. Президент үкіметтік комиссияға Алматы қаласының әкімдігімен бірлесе отырып, инфрақұрылымын нысандарын оның ішінде мемлекеттік құқық қорғау және арнаулы құрылымдардың ғимараттарын бейнебақылау жүйесін қысқа мерзім ішінде қалпына келтіруді тапсырды. Алдымызда қысқа мерзім ішінде қаланы қалпына келтіру міндеті тұр. Бұл менің президент ретінде және еліміздің азаматы ретінде парызым. Қаланың қалпына келетін еш күмән жоқ. Үкіметтің алдында қаланың келбетін бұрынғыдан да жақсарту міндеті тұр. Бұл өте үлкен жұмыс, деді Қасым Жомарт Тоқаев. Сондай-ақ бүгін ұжымдық қауіпсіздік шарт ұйымы өтімгерлерін елден шығару жұмысы басталды. Мен тиісті мемлекеттердің басшыларымен сөйлестім. Осы бірнеше күнде жүргізілген ауқымды жұмыстар үшін контингенттің басшылығына алғыс айтамын. Ұжымдық қауіпсіздік шарт ұйымы бітімгерлік контингенттің Қазақстанға, соның ішінде Алматыға келгені жалпы еліміздегі жағдайды тұрақтандыруда үлкен рөл атқарды. Бұл әрекеттердің лаңкестер мен содырлардың агрессиясын қайтаруға үлкен психологиялық маңызы болғанын сөзсіз. Миссия сәтті өтті, деді Қазақстан Республикасы президенті. Үш өңірде терроризмге қарсы операция жалғасып жатыр. Елдің 14 өңірінде қауіптің қызыл деңгейі жойылғаны хабарланып отыр. Терроризмге қарсы операция 12 облыста 2 мегаполис аяқталды. Ұлттық қауіпсіздік комитеті терроризмге қарсы операция Алматы қаласында, Алматы, Жамбыл облыстарында жалғасып жатырғанын хабарлады. Нұрсұлтан, Шымкент қалаларында, Ақмола, Ақтөбе, Атырау, Шығыс Қазақстан, Батыс Қазақстан, Қарағанды, Қызылорда, Қостанай, Маңғыстау, Павлодар, солтүстік Қазақстан және Түркістан облыстарында қауіптің қызыл деңгейі жойылды. Қазақстанда газ бағасына наразылық білдіру бойынша бейбіт митингтер жаппай тәртіпсіздіктерге ұласып кеткен болатын. Бүлікке қатысушылар ғимараттарды басып алып, ғимараттар мен көліктерге от қойып, адамдарды өлтіре бастады. Осыған байланысты Алматыда және басқа өңірлерде қорғаныс министрлігі күштерінің қатысуымен террористерді тазарту бойынша арнайы операциялар жүргізілді. Қазақстанда террористерге қарсы операциялар олар толық жойылғанға дейін жалғасады, деп мәлімдеді президент Тоқаев. Жаңа ұлттық экономика министрі Әлібек Қуантыров қазақстандықтардың ақштағы шоттарын анықтауға уәде берді. Бұл туралы министр мәжіліс отырысында мәлімдеді. Министр халықаралық салық тәртібін жетілдіру бойынша келісімге қол жеткізді. Құжат аясында халықпен барлық қаржы ұйымы ақштағы шоттар туралы есеп беруге міндеттеледі. Ақпарат беруден бас тартқан жағдайда олардың банк аударымдарынан 30%-ға дейін ұстап қалады. Қазақстан осы келісімге жақын арада қосылады. Депутаттар бұл идеяны мақұлдады. Келісімге қосылған қаржы институттары Қазақстан шот ашқан барлық америкалық жеке және заңды тұлғаға туралы ақпаратты анықтауға және әшкерелеуге міндетті. Қазақстанның келісімге қосылуы ақшты шот ашқан барлық қазақстандық жеке және заңды тұлға туралы ақпарат алуға мүмкіндік береді, деп мәлімдеді Қуантыров.
Алматы әуежайы қайта ашылды. Ұшу кестесіне сәйкес ішкі және халықаралық рейстер сағат 8-ден 21-ге дейін орындалады. Алматыдағы тәртіпсіздіктен кейін қала әуежайында барлық рейстер тоқтатылған болатын. Индустрия және инфрақұрылымдық даму министрлігінің азаматтық авиация комитеті таратқан ақпаратқа сәйкес жолаушылар алғашқы рейспен Алматы-Нұр-Сұлтан бағыттарында ұшты. Әуежай күнде 13 сағат қана жұмыс істейді. Әуежай басшылығының алдын ала ақпараты бойынша ұшу кестесіне сәйкес ішкі және халықаралық рейстер сағат 8-ден 21-ге дейін орындалады. Бұл кестеге сәйкес әуе компаниялары өз рейстерінің жоспарын жасауы тиіс. Олар Air Астана, Скач және Казак Air компаниялары. Қаза тапқан әскерилер мен полицейлердің балалары университетте тегін білім алады. Бұл Қазақстан президенті Қасым Жомарт Тоқаевтың тапсырмасы аясында жүзеге асырылады. Білім және ғылым министрі Асхат Аймағамбетов жаппай тәртіпсіздік кезінде отан алдындағы борышын өтеу жолында қаза тапқан азаматтардың балаларына білім гранттары ұсынылатынын мәлімдеді. Қоғамдық тәртіпті сақтау кезінде қаза тапқан әскери қызметшілер, құқық қорғау және арнаулы мемлекеттік орган қызметкерлерінің балалары университетте оқу үшін білім грантын беру ұсынылады. Жоғары оқу орындарында оқу үшін бөлінеді. Түлектер оқу бітірген соң негізгі тұратын жеріне жұмыс істеуі керек. Президенттің техникалық мамандықтарға басымдық беру тапсырмасына сай, бұл салада грант саны 60%-ға дейін көбейеді. Арнамызда шағын жарнамалық үзіліс, үзілістен соң көретін ақпараттар легіне назар аударыңыздар. Донор бол, бүгін ақтөбелік өрт сөндірушілер жаппай қан тапсырды. Шаһардағы кәсіпкерлерге қызмет көрсетуші орталық мамандары көмегіне жыл басынан бері 30-дан астам кәсіпкер жүгінген. Бизнес өкілдерін салық салу және бухгалтерлік қызметтерді реттейтін заңнама мәселелері толғандырған. Қандай жиһазды қалайсыз? Шайлы, сәнді, сенімді. Әрдайым өзекті классика премиум класс шайлылығымен. Диван Диванич салонында Белоруссия мен Ресейдің танымал брендтерінің дәстүрлі сапасы, қонақ бөлмесі, ас үй мен жатын бөлмелер үшін итальяндық стильдегі элиталық жиһаздар. Камшат массивінен жасалған керемет жұмсақ жиһаз. Диван Диванич салоны. Кеңес Мокин даңғылы 13 Б. Сіз бұлай әлі демалған емессіз. Зимнисад мейрамханасы, армандар орындалатын нағыз жұмақ бақшасы, мөлдір бұлақ, экзотикалық өсімдіктермен жанда өлмен өрілген сарқырама ортасында керемет ас үй дәмін татыңыз. Қазақстандағы жалғыз таңғаларлық қысқы бақта банкет, той, ұжымдық кеш, іскерлік кездесулер мен мерекелік кештер өткізіңіз. Зимнисад мейрамханасы кіру есігі ретропарк жағында. Сіз жай ғана жарнама бергіңіз келеме? Күрделі прайссыз, артық сандар мен нұсқаулықсыз. Ақыры таңдаудан шаршадыңыз ба? Бізге сіз жеңіл есептесе аласыз. Не бары 3 жарияланым пакеті. Үнемді, ыңғайлы, сыйы мен Рика медиа тобының жарнама қызметімен ойыңызды кәсібіңіз үшін босатыңыз. Қарапайым ұсыныс, дұрыс шешім. Анықтама телефоны 220-250-222-300. Жергілікті жаңалықтар. Облыстың басталаңында болған наразылықтан соң ақтөбелік бір топ журналистер полицияға шақыртылып жауапқа тартылды. Мұны түрлі республикалық басылымдардың, арналардың меншікті тілшілері растап отыр. Облыстық полиция департаменті тергеу басқармасына кемі 4 журналист полицияға шақыртылған. Сондай-ақ полиция департаментінің баспасөз қызметінің мәліметінше, терроризм актілерінің барлық фактілері бойынша 11 іске сотқа дейінгі тергеу жүріп жатыр. Облыста бірнеше күнге созылған наразылықтан соң ақтөбелік журналистер полицияға шақыртылып жауапқа тартылды. Кеше полиция департамент тергеу басқармасында азаттықтың меншікті тілшісі Жаңагүл Жүрсінде болып қайтқан. Тергеуші одан 3 сағат бойы жауап алған. Тілші өзге өңірлерге қарағанда ақтөбеде журналистерге қысым жасау белсендірек жүргізіліп жатқанын айтады. Бұл оқиғадан соң тілші құзырлы органдарға шағымдану мәселесімен елдегі азаттық медиа компаниясының заңгерлері айналысып жатқанын жеткізді.
Мындай жайттар өзге өңірлерде де ішінара бар, байқалады. Митингіге қатысқан, сол жерде сөз сөйлеген журналистер, мысалы Оралда Лұқпан деген әріптесіміз, Көкшетауда әріптестердің қамалып жатқанын бұқаралық ақпарат көздерінен оқып отырмыз. Бірақ журналистерге жаппай қысым көрсету дерегі Ақтөбеде, дерегі жөнінен Ақтөбе әл алда тұр. Санаймын, ешқашан ешбір саяси ұйымға, партияға мүше болған емеспін. Алаңға да белгілі бір ұйымдардың көзқарасын құптау үшін емес, өзімнің кәсіби міндетімді атқару үшін, ақпарат алу үшін, жинау үшін, оны тарату үшін бардым. КТК телеарнасының аймақтағы тілшісі Жаңалық Ахаш бұндай жауап алу журналистердің кәсіби қызметін атқаруға жасалып жатқан қысым деп атады. Тәжірибелі журналист бақ өкілдерінің де өз жауапкершілігі барын алға тартты. Айта кету керек, облыста кемі 4 журналист полицияға шақырту алған. Мен жұмыс істеп бардым ғой. Да, мен де әріптестерім де ол жерде бір жаңағы бүлік солай немесе наразылық шараны ұйымдастырушы емес, ол жерде бақ өкілі ретінде бар. Қолдарында қызметтік куәліктері бар, барлығын редакциялық заданиеміз, тапсырмамыз бар. Былай қарап отырсам, бұл бақ туралы заңның бұзылуы ғой, тергеуге тартылудың өзі. Дәл қазір мен төтенше жағдай жарияланды. Әрине өз құқығымызды қорғайтын боламыз. Неліктен мұндай жаппай қысымға тап болып жатырғанымызды аймақтық журналистерім. Енді одан сұрақсы басқа тілшілердің үйінде тіпті, мысалға. Облыстық полиция департамент баспасөз қызметінің соңғы таратқан мәліметіне сәйкес, терроризм актілерінің барлық фактілері бойынша өңірде 11 іске сотқа дейінгі тергеу жүріп жатыр. Олардың ішінде ақтөбелік билік өкілдеріне зорлық-зомбылық көрсету фактісі бар екенін тілге тиек етті. Алайда нақты қандай зардап болғаны ашып айтылмады. Билік өкілдеріне қатысты зорлық-зомбылық көрсетудің, ғимараттарға шабуыл жасаудың, жаппай тәртіпсіздік ұйымдастырудың, терроризм актілерін барлық фактілер бойынша 11 сотқа дейінгі тергеу басталды. Олардың ішінде аса ауыр қылмыстар жасады деген күдік бойынша уақытша ұстау изоляторына 7 адам орналастырылды. 5 адамға қатысты сот күзетпен ұстау түріндегі бұлтартпау шарасы санкциясы қарастырылуда. Өкілдерінде қандай құзырлық зомбылық көліктерін сындырған байланысты? Тартыш, орысшасын айтып алайыншы. Еске салсақ, 4-ші қаңтарда ақтөбеліктер жаңа өзендегі шеруге қолдау ретінде облыс әкімдігі алдына барып, азық-түлік газ бағасының өсуіне наразылықтарын білдірген болатын. Адамдар тобы бас даңғылдан 2 тәулік кетпей қойды. Кейіннен жиналған топ облыс әкімдігін басып алды. Бұл іске қатысты полиция мыңға жуық адамды әкімшілік жауапкершілікке тартты. Айгермес Мырза, Сергей Калашников, Тәулік. Донор бол. Бүгін ақтөбелік өрт сөндірушілер жаппай қан тапсырды. Қызыл жалынмен күресушілер жылына 2 мәрте облыстық қан орталығына келуді дағдыға айналдырған. Қазірде қанға зәру науқастарға көмек беруді ұйғарып отыр. Бүгін 10 өрт сөндіруші қанын тексертіп донорлыққа жарағандары қан тапсыру бөлмесіне жіберілді. Облыстық қан орталығында күн сайын кем дегенде 50 адам қан тапсырады. Бүгін облысы қан орталығында қызыл жалынмен күресушілер түрлі ауруларға шалдыққан жандарға көмек көрсету мақсатында ерікті түрде қан тапсырды. Қоғамға пайда тигіземін деушілердің қатарында өрт сөндіруші Ержан Түкенов те бар. Жалпы бүгінгі күнге бір адамға белгіленген межей 500 миллилитр. Өрт сөндіруші Ержанның қанға мұқтаж жандарға көмектесуі бірінші рет емес. Жалпы донор болғаныма 20 жыл болды. Қанға мұқтаж тұрғындарға көмектесу дені сау әр азаматтың міндеті деп ойлаймын. Арнайы тексеруден өтіп қан тапсырып шықтым. Қазір жағдайым бір қалыпты. Басқа да азаматтарды қан тапсыруға шақырамын. Облыстық қан орталығында күн сайын кем дегенде 50 адам қан тапсырады. Бүгінгі күні өңір бойынша қан тапшылығы жоқ. Айта кету керек, қан тапсыру үшін донор кәмелеттік жаста болуы тиіс. Сондай-ақ жаман әдеттен аулақ болғаны құпталады. Қан тапсырғаннан кейін тағы да қайтадан тапсыру үшін 60 күн уақыт өту керек. 60 күнге дейін қайтадан қан тапсыруға болмайды. Вакцина алғаннан кейін 3 апта уақыт өту керек. Ол сол уақытқа дейін вакцина организмнің жұмысын жасау керек. Сондықтан да біз қан алуға құқылы емеспіз. Неге десеңіз, донордың денсаулығына зиян тиюі мүмкін.
Қаңтар айынан бері орталықта 200 адам ерікті түрде қан тапсырған, ал өткен жылы облысы қан орталығында 10 мыңнан астам ақтөбелік донор болды. Өрт сөндірушілер қан қорын толтырып, науқастарға көмек қолын созу үшін әрқашан дайын екендіктерін жеткізді. Айырмес Мырза, Сергей Калашников, Тәулік. Шахардағы кәсіпкерлерге қызмет көрсетуші орталық мамандары көмегіне жыл басынан бері 30-дан астам кәсіпкер жүгінген. Бизнес өкілдерін салық салу және бухгалтерлік қызметтерді реттейтін заңнама мәселелері толғандырған. Айта кетелік, облыстық кәсіпкерлер палатасында былтыр кәсіпкерлерге 556 қызмет көрсету түрі ұсынылған, ал биыл жаңа қызмет түрлері қосылды. Бухгалтерия мен салық төлеу жүйесі бар. Кәсіпкерлер онлайн жүзінде де кеңестер ала алады. Ал облыс орталығынан шалғай жатқан аймақ дағы кәсіпкерлер 14-32 кол орталық нөміріне қоңырау соғып, сауал жолдай алмақ.